Ассалаумағалейкум, Жетісай қаласы тұрғындары. Шашликтің бағаларын түсіретін болдық. Мына оразаға байланысты. Жылқы еті 450 теңге болды, қой еті 450 теңге, бауыр 350 теңге болды, крылышка 350, утка 400 теңге, окорочка 350 теңге болды, молтиларымыз 350 теңгеге түсті бағалары. Люля кебаб 350. Урфа деген жаңадан шыққан шашлигіміз, бұның бағасы 400 теңге болды. Окорочка сүйексіз 370 теңге болды. Сиыр еті 350 теңге болды. Рулеттеріміз 650, наполеонымыз 550, мармареттеріміз 500 теңге болды. Көптен заказ беретін болсаңыздар, одан да төмен бағада болады. Бұл шашликтеріміз бағасы 100-ден ары болса, келістіріп тағы да түсіреміз бағасын. Етке сертификат бар, халал ет. Бізде оптом көтерме бағада мына нөмірге хабарласасыздар. Жетісай қаласы мекен жайымыз, Жетісай қаласы Қалыбеков көшесі 42-де 2 орналасқан. Телефон нөміріміз 8 702 125 88 89, 8 702 162 62 19. Нұрмахан, шашликтеріміз 350 теңгеден. Көбірек алатын болсаңыздар, бағасын түсіріп береміз. Қазіргі шашликтер үйде дайын шашликтер 4 мың, 4,5 мың шашлик бар. Барлықтарыңызға жетеді. Дайындап үлгеріп береміз. Бір күн алдын заказ бересіздер. Бұл бағаны тағы да түсіреміз. Көбірек алсаңыздар.